Армысыз қадірмен көрермен, сана бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Заманауи Қазақстанның орта ғасырдағы мәдени өркениетті келбеті қандай еді? Қандай қалалар бар еді? Қандай мәдениет, қандай өркениет бар еді? Осы және осыған ұқсас сұрақтарға жауабымыз көбінесе санаулы. Мысалы, бұл сұрақтардың ішіндегі қандай қалалар бар еді деген сұраққа жауабымыз көбінесе Сайрам, Түркістан, Отырар, Сауран, Таразбен және тағы да бірнеше қаламен шектеліп қалады. Ал негізінде еліміздің территориясында қалалар мен адам қоныстанған елді мекендер өте көп болды. Тіпті кейбірінің аты ұмытылып та кетті. Аты ұмытылса да археологтардың көзінің жауын алуын ешқашан доғармаған қалалардың бірі Қышқала. Сананың бұл шығарылымында Қышқала зерттеулері жайында әңгіме өрбіте отырып, орта ғасыр Қазақстанындағы қала мәдениетін талқылаймыз және Қазақстандағы археологиялық зерттеулерді талқылаймыз. Осы тақырып жайлы пікір алмасуға студиямызға ғалым қонақтарымыз келіп отыр, археологтарымыз келіп отыр. Қош келдіңіздер. Сіздерді таныстырып өтейін. Архат Молдахмет Мырза, археолог, PhD кандидат. Мадияр Елеуов Мырза, тарих ғылымдарының докторы, профессор, археолог. Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері және Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті археология және антропология институтының бас ғылыми қызметкері. Сырым Есен Мырза, археолог, PhD доктор және Дөкей Тәлеев Мырза, тарих ғылымдарының кандидаты, археолог. Қош келдіңіздер. Жаңа да айтып өткеніміздей, мына территориямызда қалалар және елді мекендер ежелден бері бар еді. Ал орта ғасырлық қалалар мен елді мекендер тіпті көп деп айтуға болады. Орталық Азия территорияларындағы орта ғасыр қаласы деген кезде қандай қаланы көзге елестетуіміз керек? Бұлардың бір қанша халық өмір сүретін еді көбінесе? Сондай бір кіріспемен жасасақ. Қаланың үлкендігі қандай еді? Қалалардың структурасы қандай еді деген сияқты. Осындай жалпылама сұрақтармен бастасақ, арғы ата тақырыпты сіздермен бірге өрбітеміз. Орталық Азияның жағы орта ғасыр қаласы деген кезде нені түсінуіміз керек? Қандай қаланы түсінуіміз? Жалпы біз Қазақстанда қалалардың бәрін орта ғасырлық десек қателесеміз. Үйткені орта ғасырға дейінгі қалалар болған. Сақ заманының қалалары, үйсін заманының қалалары бар. Оның кейінгі бар орта ғасырлық қалалар келеді. Сондықтан бұл жерде қала дегенді мен жалпы мынау халықтың белгілі бір бөлігінің тұрған жері, ол мекен бола ма, ол қала бола ма, ол мекен кішкентай қалашық бола ма, адамдар тұрған белгілі бір уақытта бір ғасыр ма, әлі 10 ғасыр өмір сүрді ма. Сосын мына сол заманнан қалған мәдени қабаты бар орындарды біз қалалар мен елді мекендер дейміз. Мысалға Орта Азия мен Қазақстанға қатысты жалпы орта азиялық қалалар деген бір түсінік бар. Ол классикалық түрде цитадель бар, шахристан бар, рабат бар қалалар, үш бөліктен тұратын қалалар, орта азиялық қалалар деген түсінік қалыптасқан. Ол бізде де бар, басқа Қырғызстанда да, Өзбекстанда, Тәжікстанда да бар. Ал енді одан басқа да қалалардың түрлері көп. Мысалы жеке бекініс түріндегі қалалар болуы мүмкін. Сосын жаңағы Ұлы Жібек жолының бойында керуен сарай болуы мүмкін. Сосын болмаса жаңағы белгілі мақсатпен салынған, мысалы анау асудан асатын жерде, өткелден өтетін жерде дариядан, соның басынан салынған жаңағы бекіністер де болуы мүмкін. Бұның барлығы жалпы біз қала деп айтамыз. Сондықтан бұл түсінігі кең. Ал енді осылардың жарайды, мен сосын жалғастырайын ойымды. Жарайды. Жалпы біздер қала дегенде негізі ең алдымынан жазба деректерге сүйенеміз. Біздің Қазақстан жеріндегі ең ерте қалалар туралы жазба деректер негізінен ана діни шығармаларда кездеседі. Ал нақты бізге қол жетімді мәліметтер мына Қытайдың жазба деректері. Ол анау біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырда Қытайдың Таң империясы құрылған кезде сол Таң империясының императоры алғашқы Уди деген кісі батыс елдерге елшілік жібереді.
Суансян деген өзі бір жаңағы осы салада жақсы қызмет істеген кісіні жібереді. Ол ұзақ уақыт батыста жүріп, 13 жылдан кейін түрлі хикаялар бар, ол ұзақ әңгіме. Сол батыс дегенде осы қазіргі Орталық Азияның оңтүстік батыс бөлігі, солтүстік батыс бөлігі Қытайдан жағынан есептегенде. Сонда келген елдері сол не деп айтады жаңа, ең бастысы қаңларды олар канзуй деп берген, кангуйлар. Канзуйлар, кангуйлар деп. Қазіргі ғылымда толық мойындалған нәрсе бұлар қаңлы мемлекет екендігі. Сонда ол әр барған елге сипаттап жазған, онда әртүрлі саяси мақсат болған, халқының саны, ірі қалалары, сөйткен қанша жауынгер шығаралады деген сияқты. Соның ішінде ең басты айтып кететін нәрсе осы қаңлы мемлекетін туралы бір қатар мәліметтер айтқан. Соның ең бастысы қаңлы Қытайдың астанасы Чананнан, сол ежелгі астанасы, 12500 ли жерде деген, солтүстік батысқа қарай деп. Содан кейін ол Дадуан дейді, Ферғана мемлекет болған кезінде. Сол Ферғанадан, Дадуаннан оңтүстікке қарай, оңтүстік батысқа қарай 2000 ли жерде дейді. Олардың астанасы, қаңның астанасы Бітен деген қала болған дейді. Енді біздің Қытайдың ғалымдары, қазақ ғалымдары Бітен деп аударды. Орыс ғалымдары Битян деп аударған кезінде. Тілдік ерекшеліктеріне қарап. Сол енді қаңлардың екі несі астанасы болған дейді. Жазғы тұратын несі болған орталығы болған. Қыста тұратын сол Бітен. Сонымен оған 5 елік кірген дейді. Еліктерінің аты олардың бас қалаларының атымен аталады дейді. Сонда енді ана аудармасында неған кезде айтады Юни, Фуму, Ги деген. Біздің Қытайдың қазақтары аударған кезде оны Ташкенмен, Бұхарамен байланыстырған. Сонда ана кімнің Синьянның Абичуринін аударған. Орыстар өздерінің тіл ерекшеліктеріне қарай аударғанда қазақтың мамандары, Қытайдағы қазақтың мамандары Қытай тілінен қазақшаға аударған кезде сол біреу Бұхара, біреу Ташкент, біреу Хорезм деп аударған. Сонда 5 ел. Сонда мынау Амударияманан Таластың аралығы, оның сипаттауы бойынша елшінің қаңның территориясы болған. Сонда біздер егер жазба деректе сүйенетін болсақ, бізде сол кезде, біздің заманымызға дейін 2-ші ғасырда бұл. Сол кезде 5 қала болған. Жазба деректі мәлімет бойынша. Ал енді археологиялық қаланың орындары, ескерткіштерді алатын болсақ, одан да көп. Қазіргі үлкен мәселе болып тұрған археологияда осы көне қалалардың орнын анықтау. Бұл себебі ана деректі айтқан кезде тұл, мына пәлен градус жерде тұрған жоқ, болмаса пәленшенің оң жағында, сол жағында деп айтпаған. Сырдарияның бойында деп жаңағы бар берген мәліметі оңтүстік батыста 12500 ли деген. Енді ли менен ол кездегі өлшем бірлігін қазіргі Қытайдың өлшем бірлігі бұрынғы өлшем бірлігімен екеуінің арасында айырмашылық бар. Сонымен сол айырмашылықты есептеп келген кезде кейбір ғалымдар Бетен сол Таластың болында болуы мүмкін дейді. Негізгі ғалымдардың негізгі бөлігі ол Сырдың бойында болуы мүмкін. Сонан кейін кеңес дәуірінде кішкене пікір талас болды. Әркім өзінің зерттеген территориясына қарай тартқан. Мысалға Хорезм болуы мүмкін деді біреулер. Біреулер Ташкент болуы мүмкін деді. Біздің мамандар Отырар болуы мүмкін дегендей жазды. Себебі олай айтуға негіз бар, анда материал бар сондай. Бірақ біздің жақтан кегінде бір қиыншылық нәрсе, сол замандағы қаланың орны кейінгі тұрған қаланың несімен басылып қалған. Біз ананың бәрін алып бияққа көп қой бастын зерттей алмаймыз. Ол үшін до конца түсінбейміз. Оған біздің қазір
қаржылық, экономикалық мүмкіндігіміз жоқ. Бірақ шет жағынан қазып, өзіміздің методикамен неткенде, біздің заманымызға дейін 2-ші ғасырда отырардың астында бар екен материал. Ол ма, ол емес пе, ол нақты дәлел бола алмайды. Себебі оның айналасында да басқа қалалар бар. Сол заманғы неғыған. Бірақ сол біздің Қазақстан жеріндегі қалалардың даму ерекшелігінің бір несі орын ауыстырып отырған. Ол отырар кейін дамыса, отырарға дейінгі бітен соң қасындағы ана төбелердің бірі мүмкін Алтын Төбе ма, Алтын Төбе со қаңғы дәуіріне жатады. Иә, иә. Үлкен қаланың орны. Бұл енді бірнеше мамандардың қатысуыменен жақсы қаржы жұмсап, ұзақ уақыт зерттеудің нәтижесінде ғана ашылатын мәселе. Одан бұрын былай алдын ала бір басып айту қиын. Жалпы осы қала деген нәрсе бізде сол қола дәуірінде негізгі қалалардың алғашқы үлгісі пайда болған. Сонікей мынау ерте темір дәуірінде Бәбіш Молла, жаңағы Шіргірабат деген қалаларымыз бар сақтардың. Негізгі әлемдік деңгейде ғылымға белгілі осы қаңлы дәуірі, антикалық кезең. Біздің тарихымыз тұрғысынан қарайтын болсақ, иә. Ал қанша халық өмір сүрді орташа қалаларда, орта ғасыр қалаларында? Орташа есеппен айтатын болсақ. Мен ойлаймын, бұл ішінде бір қаланы қазып жерде археологиялық мәліметтер керек. Себебі жазба деректерде жазбаған оны. Иә. Әр мысалға жазба деректе жазған, мысалға неде жаңағы Симацианның жазбасында Жаншаның айтады, қаңларда 120 түтін дейді. 120 үй деген сөз. Үй деген сөз. Бірақ 100 мың қол шығарылады дейді. Содан есеп шығаруымыз керек. Әр үйде қанша бала болады? Оны математикалық есеп жасау керек. Ал оны жасап біз әзір айта алмаймыз, себебі біз ол битияның орны қаяқта екенін білмейміз. Ал мына отырарға байланысты, неге байланысты кішкене айтылған нелер бар. Ол да сол үй санына байланысты да, сол кездегі орта есеппен адам бала шағамен бір отбасының санына байланысты шығарылатын нәрсе. Бұл проблемада бізде толық шешілмеген, себебі бізде материал қоры жетіспейді әлі. Бір қаланы ұзақ қазған тек қана отырар. Одан артық айта алмаймыз. Ал территориясы жағына келетін болсақ, мысалға Қытайдың елшілері Симацияны жазғанына неқан кезде, Таразды айтқан кезде, Тараздың аумағы 9 ли деген. Лиді неге километрге аудартын болсақ, 4-5 километр ма сонда, иә? 6 километр. Сонда енді бір қаланың территориясы 6 километр. Сол біздің 6-шы ғасырда болса, содан барып, арқарап есептеп шығара беруге болады, басқа қалаларда қандай болғандығы. Сіздердің қосарларыңыз бар ма? Иә, бұл жерде қалалардың енді көлемі әртүрлі. Мысалға, кейбір қалалар 500 гектар, 300 гектар жерді алып жатқандай қалалар бар. А кейбірлер бірнеше сотықты да алып жатқан қалалар бар. Бұл енді сол қаланың өзінің заманында атқарған қызметіне, орнына байланысты. Мысалға, мына Шудың бойында Ақтөбе деген қала бар. Баласағын деп жүрген соңғы кезде. Сол қаланың алып жатқан жерін 1985 жылы Пішушкин деген топограф Мәскеуден келген зерттеді сол аэрофотосъемка бойынша. Сөйтіп, бұл жерде миллион адам өмір сүрген деді. Бір, ол енді ешқандай есепке сыймайтын дүние. Ол уақытта мүмкін осы бүкіл Қазақстан жерінде миллион адам болмауы мүмкін. Сол пікір айтылғаннан кейін, мысалға мен өзімнің ойымды айттым. Ол мүмкін емес, оның әлдеқайда халқы кем болған. Мысалы қаланың жаңа халқының санын есептеу үшін сол жердің көлемін, оның ішінде үйдің орнын, оның ішінде егістік алқапты, басқаның бәрін есептеу керек. Соны шығарып тастағанда жаңағы шығады. Сондықтан әлгі миллион халқы бар қалалар орта ғасыр кезінде ол болуы мүмкін емес. Ол қиялға сыймайтын нәрсе.
халықта тарихшы менен археологтун арасындагы айырмашылыкты өтө жакшы байкап отуруп. Тарихшы жорамал жасабы мүмкүн. Ал археолог әлде қайда де нақты. Ол біз өйтпесек ол болмайды, оны айтуымыз керек. Сондықтан оның өмір сүрген уақытына байланысты да болжам жасалады. Оның бәрі есептеп, мына қазіргі ғылымның жеткен жетістіктерін пайдалана отырып, қазір енді біршама кейбір зерттеген қалалар туралы біз болжам түрде оны айтуымыз мүмкін. Ал енді осы жерде мына қалалар туралы жаңа Дөкей мырза айтып кетті, жазба деректер кездеседі деп. Ал енді біздің Қазақстан археологиясында қазіргі бір ақсап жатқан, біздің шынайы тарихымыздың деректеріне келгенде әйтеуір айтылмай жүрген бұл мына аңыздарға байланысты. Мысалға, біз біраз жылдан бері осы аңыздар жинап келе жатырмыз. Соған қарасаңыз, көптеген қалалардың аты қазір мысалы Ақтөбе, Қызылтөбе, Қоңыртөбе, Қышқала деген сияқты атпен кездеседі. Ал оның кезінде аты болған әрине. Ол замандағы байланысы өзгеріп, әртүрлі саясатқа байланысы өзгеріп кеткен, ұмытылып кеткен. Мысалға біз соны ескеруіміз керек. Әсіресе бұл мына бізден жазбашылық болған ғой кезінде. Әртүрлі заман болды, соғыс болды, басқа болды, біз ұмыта бастадық, жоғалтып алдық. Соған келгенде мысалы Қытайдың бір дерегін алсақ, біз соған бір 90-100% шындық сияқты қабылдаймыз. Мысалы орыстың дерегі. Ал бір нәрсе есте болу керек. Қандай мықты ол уақыттың адамы болмас, ол келгені сол елдің жаңағы тарихына мүмкіндік болғанша соны дұрыс беруге тырыспайды. Мүмкін соны кішірейтеді, емес үлкейтеді, әйтеуір бір оймен айтады, адам сенгісіз қылып айтады. Сол тұрғыны алғанда мысалға бұл біз әлі мына деректерге жазба, әсіресе мына аңыздарға көп көңіл бөлуіміз керек. Мысалға бір аңыз бар. Мынау осы мына Ақтөбеге байланысты басқа қалалар аңыздарда мысалға айтылады, ол пәлен жерде орналасқан, пәлен деген хан билеген оны, пәленнің адам болған дейді. Мен мысалға сізге бір аңызды келтірейін. Мәшһүр Ақтөбеге байланысты Баласағұн деп жүрміз, қазір менің ұстазым хан Уахит Хамзолы Баласағұн деп келді, оны осы уақытқа дейін. Сол қалаға байланысты кітапхана, мешіт, медресе деген аңыз бар. Аңыз бойынша қаланың билеушісі өзінің иелігіндегі қалаларды аралап кетеді. Біраз уақыт жүргеннен кейін қаласына қайтып келіп, уәзірлерін шақырып алып, қаланың үстінде алаңда тұрып тапсырма береді. Мешіт саламыз, медресе, монша саламыз дейді. Сонда мысалы бір аптадан кейін уәзірлер жиналып, ханға ұсыныс жасайды. Хан ием дейді, мешітті сіздің кітапхананы сіздің сарайыңыздан шығыстан салайық дейді. Моншаны сарайыңыздан салайық дейді. Медресені сарайыңыздан батыстан салайық дейді. Бұл аңыз. Ал енді осы аңызды сол Уахитаға бастаған археолог экспедиция 76 жылдан бастап кітапхана іздеді. Пәлен жерді қазба салды ол кісі. Өзінің бізде соған қатысты, біздің шәкірттеріміз де қатысты. Бірақ кітапхана табылған жоқ. Біз шын мәнінде жаңағы ханның сарайынан шығыстан іздедік. Ал монша шын мәнінде аңыздағы сияқты ханның сарайынан табылды. Табылды. Иә. Ал содан батыстан 50 метр жерден бір кесененің мұрын, кесене мен едім, мұнара табылды. Қазір сол мұнараны біз қалпына келтіріп қойдық, бір метр, екі метр биіктікте. Көрдіңіз бе? Ал кітапхана табылған жоқ. Өйткені кітапхана табу өте қиын. Дәл сол сияқты мысалы аңызбен, аңыз түбінде қазақ халық дана халық қой, аңыздың түбінде шындық бар. Аңыз жайдан жай тумайды. Ол өзгеруі мүмкін, қосылуы мүмкін, болмаса айтушы қосылуы мүмкін, бірақ аңыздың түбінде шындық жатыр. Сол тұрғындалығында, мысалы, біздің қазір Қазақстан археологиясын зерттеудегі, тек археологиямыз, жалпы археологиясын зерттеудегі, біз аңыздарға көңіл бөлмей келдік осы уақытқа дейін. А бөлу керек. Тек қана құдды бір ана әдебиет саласының зерттеу алаңы сияқты болып қалды. Бір археологиямен бір байланысы жоқ сияқты. Мен мысалға кейінгі қазір жас ұрпаққа сондай бір өсиет айтқым келеді. Әлде де мысалы оны білетін адамдар саны азайып кетті. Мысалы 30-дан 50-40 жыл бұрынғымен қазір мысалы соның бір 70-80% кетіп қалды. Әлде де білетін адамдар соны жазып алсақ нұр үстіне нұр болар еді. Ал мысалы үшін сіздер Сырым мырза, Архат мырза, сіздер жаңа буын, жас ғалым, қазақ археологиясының, археология ғылымдарының өкілдерісіздер. Мысалы үшін сіздер қай методтарды қолданасыздар?
енді бізде де ол жаңағы дәстүр сабақтастығы бар, сондықтан ол бір жаңадан ойлап тауып отқан ештеңе жоқ, соны жалғастырамыз. Енді жаңағы сұраққа келетін болсақ, қанша қала бар еді, қандай еді, кімдер тұрды деген сияқты сұраққа. Расымен былай логикалық тұрғыдан көпті қызықтыратын дүние ғой. Жаңағы Мадияр ағай, Дөке ағайлар айтып отыр, мына жаңағы аңызбен, дерекпен байланыстырып отырып, оны шығарып алуға болады. Бірақ бізде қызығы жаңа нақты бір қаланы соңы басынан аяқ біткен қазба жоқ. Сондықтан бүйтіп дөп түсіп мынанша болды деп айту қиын, бірақ жорамалдауға болады мынандай нәрсемен. Қанша қала болды дегенде, мысалы бізде орта ғасырлық қалаларды айтатын болсақ, ары бармай ақ, оның барлығы мынау тұрмыстық неге байланысты, жаңағы жағдайға байланысты, одан кейін экономикалық жағдайға байланысты. Біріншіден ол сауда жолдарына байланысты. Жаңағы мынау Ұлы Жібек жолы деп жүр, соның кейбір тармақтары Қазақстан арқылы өтіп жүрген. Солтүстікті де жағалап жүрген, негізгісі оңтүстік, жаңағы мына негізгі Қазақстанның оңтүстік бөлігіндегі үлкен-үлкен өзендерді жағалап жүрген, тауды, өзенді жағалап жүрген. Сонда мысалы қазір есеп бойынша мына керуеннің жүретін жолы түйе ғой енді. Түйе жүреді. Сол күніне бір ары кеткенде орта есеппен 25-30 километрден аспайды. Демек ол күніне сонша жыл жүргеннен кейін сол жерде қону керек. Сол жерде саудасын сату керек. Сосын кейін ары қарай жалғап жалғап кете беру керек. Сонда есептесеңіз, енді анау Қазақстанның қазіргі территориясынан Алматыдан айтып кіргенде, батыс Қазақстаннан шығып кету үшін жол 3000 километр жүретін болса, оның әрбір 30 километрінде міндетті түрде керуен сарай, әрбір 3-4 керуен сарайдан кейін үлкен бір қала, одан кейін тағы да керуен сарайлар өстіп кете береді. Әр тармақ, қаншама керуен жолының тармақтары бар. Осының барлығы белгілі тармақтар. Километр белгілі. Енді осының әрі 30 километрге бір-бір қала қойып шықсаңыз, сол кезде қаланың саны шығады жобалап. Енді бір ғана жаңағы мына Шу, Талас, жаңағы Алматы мен Тараздың ортасында қазіргі есеп бойынша 500-ге жуық қала бар. Орта ғасырлық ескерткіш бар қала дейтіндей. Енді ары қарай қоса берсеңіз, сөйтіп Қазақстанның батысына шейін 1000-дан ескерткіш шығарып аласыз. Енді кімдер тұрды, қанша еді деген сұраққа ол мына біздің географиялық жағдайымызға, сосын мынау тұрмыстық жағдайымызға байланысты дөп басып айту қиындау. Себебі бұл Қазақстанның орта ғасырлық қалалары тек қана мына салыстырмалы түрде мынау біздің көрші елдер, Ауғанстандағы немесе жаңа Түркмениядағы басқа жақтағы сияқты, бірақ қана өзін қоршап алып сауда жасап отырған жоқ олар. Олар қырдың халқымен байланыс жасап тұрды. Сауда келген күні ана тауда жүрген қазақтар жаңағы терісін, етін жинап алып, жаңағы алтын жинап алып саудаға түседі сол жерде. Ол да соның халқы болып саналады. Саудасын жасайды, қайтадан тауға кетеді. Одан кейінгі дүние мысалы керуен жолы келген кезде ол мемлекеттік жүйе жұмыс істеп тұрады. Анау кіргеннен бастап сен шығып кеткенше жүрген жолың, тамағың, анау түйе, Алматыдан шыққан түйе Атырауға шейін жете алмайды ол. Алматыдан шыққан түйе бір 3-4 нені қаланы өзгертіп барып артқа қарай, ол жерде жатқан керуенді алып артқа қарай қайтады. Былай айтқанда қазіргі біздің мына жүк тасып жүрген КАМАЗ-дар сияқты, жүк тасып жүрген нелер сияқты, ол кезде де система жұмыс істеп тұрды жүйе. Міне осындай қызық дүниелерді қазіргі салынып жатқан жолдың бойында, ол кезде де жол болған, қазіргі тұрған бекеттер сияқты ол кезде де халық болған, бірақ халық саны енді басқаша болады. Дегенмен жаңағы мына қазіргі өзіміздің сүріп жатқан өмірден, ол орта ғасырдың өмірінен қатты бір өзгешелік бола қойған жоқ. Сол жерді, сол суды, сол тауды мекендеп отыр. Міне осылай жалғасып кете береді. Архат мырза, қосарыңыз бар ма? Енді ұстаздарым жақсы айтып өтті. Мен де кішкене осы пікірге қосымша мәлімет ретінде қанаттандыра өтейін. Бізде мына жазба деректерге көңіл бөлу мәселесі айтылды ғой жаңа. Сонымен қатар осы біздің орта ғасырлық қалаларға байланысты еуропалық саяхатшылардың жазып қалдырған еңбектері баршылық. Вот міне осы сол еңбектерде қала санына байланысты мәліметтер нақты айтылады. Яғни еуропалық әйгілі саяхатшы Гильм Рубрук және де қасында Плана Карпинидің Монғолияға барған саяхатында жазылған жаңағы мәліметтер бар, ақпараттар. Онда жаңағы, бұл қай ғасыр? Бұл Алтын Орда кезеңі. Сырдарияның төменгі ағысында үш қаланы атап өтеді. Оның бірі Асанас,
Эшнас дейді деректерде. Екіншісі Баршынкент, Барчинкент деп аталады. Үшіншісі Джент. Оны біз қазір күнде мына ғалымдар жаңа қаланың орнымен баламалап жүр. Енді мына археология ғылымында қазір айтып өтеріміз, баламалау дегенде бір өте бір өзекті тақырыптардың бірі. Осындай деректерден біз сол уақытта қаланың санын анықтауға мүмкіндік аламыз. Және де жаңа Мадияр ағамыз айтып өтті, аңыздарға байланысты. Жаңағы шындық бүкіл жаңағы орта ғасыр археологияға байланысты деректердің барлығы жаңағы аңыздарда қатталып, сақталған деп. Енді оған қуаттай түсетін тағы да бір мәлімет ол мына батырлық жырдастандар. Батырлар жырында да мына біздің орта ғасыр археологиясында қала құрылыстарының архитектуралық нышандары сақталған батырлар жырында. Оның ішінде мысалы ор, қақпа деген сияқты мына қала құрылысына байланысты сипаттамалар жақсы беріледі. Бізде осы жалпы енді аңыз бар, батырлық жыр бар, қоса айтқанда фольклорлық ғылыммен байланыс ретінде мына археологиядағы ақтаңдақ беттерді ашуға мүмкіндік бар деп ойлаймыз болашақта. Мынандай нәрсе бар да, мысалы үшін кейбір қалалар бар, пайда болған күннен бастап өмір сүру кеңістігі болуын жалғастырған. Қазіргі таңға дейін жалғасып жатыр. Түркістан мысалы үшін, немесе Сайрам, иә? Ешқандай адамдар ол жерден көшіп кетпеген. Ал кейбір қалалар бар, жаңағы осылай отырардың өзі тіпті, иә? Адамдар тұрмайды ол жерде. Оның себебі неде? Жалпы ортақ себептер бар ма, әлде жеке-жеке себептер ма көбінесе? Енді ол әр қаланың өзінің тарихы бар ғой. Оның қалыптасу кезеңі бар, даму кезеңі бар, құлдырау кезеңі бар деген сияқты. Ол енді әртүрлі тарихи оқиғалармен байланысты болуы мүмкін. Мысалы, кейбір қалаларда енді жау қиратып кетуі мүмкін. Шын мәнінде халқы басқа жаққа көшіп кетуі мүмкін. Кейбір қалалардың құйрығы несі құлдырау ол мына сол қала арқылы өтетін өзендердің, көлдердің тартылып қалуына болмаса арнасын өзгеріп кетуіне байланысты. Содан кейін мысалы кейбір қалалар мысалға Сығанақтың өз бірнеше рет орнын ауыстырған, Сауранның өз бірнеше рет орнын ауыстырған. Олар орнын ауыстырған сол мысалға арада бір 5-6 шақырым жерде болуы мүмкін. Мысалы Қаратөбе алғашқы Сауран. Одан кейін Сауран, одан кейін кейінгі Сауран. Дәл сол сияқты мысалға мына 2004-тен бастап Қазақ түрік университетінің археология экспедициясы Сейдін Жолдасбаев басқарған Сығанақты зерттеді. Сығанақты зерттеді, 30 жылға жуық зерттеліп келе жатыр. Мысалы сол қаланың әлі негізі қай уақытта қаланды. Ол бірақ жерде болды ма, әлде бірнеше жерде болды ма деген сұрақ күніне бүгінге дейін жауап тапқан жоқпыз оған. Өйткені қазған уақытта мысалы оның жаңағы астынан сол 7-6 ғасырға қатысты, одан ертер, одан кейінгі мына 13-ге дейінгі мәдени қабат жақсы ашылған жоқ. Кездеспей жатыр мүмкін. Ал енді ал болашақта сөз болатын қышқаланың өзі мысалға ол қаз неге дейін мына 13 жылға дейін ол қала болып қалыптасқан қала. Содан кейін оны Жошқанның 219 жылы басып алған, басқанда қиыра жаңа сумен суға бастырып алған деген сияқты. Бұның барлығы сол енді бұл болашақта қазіргі жеткен біздің деңгейіміз бар мысалға, бірақ соңғы бір 5-6 жылдың көлемінде мысалға мына қалалардың жасын анықтау мәселесінде біздің Қазақстан археологиясы жақсы бір өзінің нәтиже бере бастады. Мысалға біз кейбір қалаларды осыдан 6-шы жылда, 5-ші жылда ғасырда қалыптас десек, ал табиған нумизматикалық материалдарға байланысты анау 15-6-7 метр тереңдіктен табылған жанған ағашқа байланысты, бамысы қалдарға байланысты оның тіпті 2-3 ғасырда біздің заманымызға дейін қала болып қалыптасқаны анықталып отыр. Сондықтан бұл мәселе әлі талай тар жол тайғақ кешеден өту керек, жаңа материал керек бізге. Мысалы күні бүгінгі дейін анықталып кеткен қалалардың өзінің жасын қайтадан анықтау керектігі, қайтадан анықтау қажеттілігі туындап отыр қазір.
Ал енді біздің бүгінгі негізгі тақырыбымыз Қышқала мәселесіне келсек, осы жерде. Қышқала қайда орналасқан, қай кезеңнен бері бар, қай кезде ұмытылып төбеге айналып кетті? Және қандай деректер бар Қышқала жайында? Жақсы. Енді Қышқаланы айтқан уақытта жалпы Қышқаланың орнында қала болғандығы ол енді біраз жылдардан бері белгілі. Ал бірақ онда алғашқы болып қазба жүргізген 1994 жылы ма? Сіз бен біздің баратын жылымыз? 90 жылы. Анау сол Қызылорда қаласындағы Қорқыт Ата университетінің аға оқытушысы Тәңірберген Мәмиев деген археолог бізге Алматыға хабарласып, осындай Қышқалада қазба жүргіземіз, келіңіздер деді. Сосын біз Дөкей Мырза екеуміз бардық, көрдік қазбаны, алғаш қазбаға қатыстық, Құдайға шүкір. Сонан кейін ол кісі марқұм болып кетті, қазба тоқтап қалды. Сол қаланы 2018-ден бастап біздің мына Қазақ ұлттық университетінің тұран археологиялық экспедициясы зерттей бастады. Оның басты себебі мына сырдың бойында қалалар көп қой. Ал соның ішінде бағана жігіт кісі ғалымдар айтты ғой, жазба деректерде кездесетін қалалардың орны бұрын баламалау дейміз, біз соны нақты сол ма, сол жөнінде көп пікір бар. Мысалы, көп біраз ғалымдар оны баласа не жаңағы Баршынкент деп жүр, кейбіреулер басқаша айтып жүр. Ал енді алғашқы дерек жаңағы Плане Карпинидің келген сапарында сол мысалға сырдың бойында қалалар көп дейді, бірақ соның ішінде ол үш қаланы айтады. Жаңағы Асхат Мырза айтты ғой, жаңағы Баршынкент дейді, Асанас, сосын жаңағы Асанас дейді, сосын Жент дейді. Осы үш қаланы, басқа да көптеген бұзылып кеткен қалалар бар дейді. Міне енді сол осы айтылған қалалардың орнын ғалымдар іздестірді. Күні бүгінге дейін іздестіріп келе жатырмыз. Соның жаңағы 18-ден бастап біз қазба жүргізген уақытта сол қаланың шын Баршынкент па әлде басқа қала ма деген мәселеге біз қатты көңіл бөлдік. Сол жөнінде біз жаңағы әсіресе соңғы бір 4-5 жылдың көлемінде біз мынау Ресейде Петров деген нумизмат ғалым бар, сол кісіні шақырдық. Сосын өзімізде шетелдік ғалымдар бар, осы жердің тарихымен айналысатын. Солардың талғылау материалдар алған уақытта, мысалға сол қаланың осыдан 2 жыл бұрын жаңа Петров деген ғалым келгенде, біз де 10 күндей жұмыс істедік бірге. Сонда ол айтты, менің әлі көзім жетпейді толық деді. Бұл осыдан 2 жыл бұрын әңгіме. Ал былтыр келіп, өзі қазба жүргізіп, өзі сол жерде материал жинақта 100-ден астам нумизматикалық монет теңгелер табылды. Сол былтыр күзде кетерінде айтты Мадияр Елеуович, мен 100% сенем осы қаланың Баршынкент екенін деді. Көрдіңіз ба? Мына жаңадан қосылып жатқан мына ғылымның жетістіктеріне байланысты. Осы жерде қосып кететін нәрсе, бұл Қышқала деген қалашық 19-шы ғасырдан бері белгілі. Кезінде Калаур деген орыстың ғалымы Қышқала, Қызқала деп Қызылордан оғызды Ақбешім-Ақбешімнің маңында деп жазып кеткен. И жент сол болу керек, болуы мүмкін деген сияқты ойды да соғыс айтып кеткен. Бірақ мынау 60-шы жылдары, 70-шы жылдары біздің алғашқы археолог Толстоп па? Жоқ. Әлкей Хақаныш Марғұлан Қышқалаға арнайы барып ең алғаш идеяны тастаған соғысы. Қышқала бұл, Қызқала бұл Алпамыс жырындағы Алпамыстың жұбайы Баршының атымен байланысты болуы мүмкін деп. Осы жерден бастап бірден ой туды да жазба деректерде Баршынкент бар. Сырдың бойында деп аталады. Ал Алпамыс батырдың оқиғаларының барлығы жаңағы аңыз неге көңіл бөлу деген мәліметтерге. Оқиғаның болып өткен жері осы сырдың бойы. И қазіргі кезде ғылыми мойындалып келеатқан нәрсе дәл осы Алтын Орда заманында болған нәрсе. Соның бәрін жинап келген кезде
Мен 13-ші жылы КазГУ-ға ауыстым, Евразийский университеттен. Мадияр ағамыз екеуміз КазГУ-да археология кафедрасына. Сол кезде ойымызға келген, біз осы Қышқаланы зерттейік, осы Баршынкент болу мүмкін. Археология ағамыз бекер айтпайды деп. Сонда ана осы Қызылордада кеңес құрылды да, ғылыми кеңес осы ескерткіштерді зерттеуге байланысты. Мадияр Елеуш сол кеңестің тең төрағасы болды. Сол жерде бірнеше тақырыптар беріліп, соны тақырыптарға қаржы, облыстық қаржыдан бөлінді. Сол кезде біздер Қышқаланды ұсынғанбыз. Бұл жерде енді Мәкеңнің өзінің кішкене жаңағы ұялшақтығы болды ма, несі болды ма, Қышқаладан көріп басқалар өтіп кетті. Кісі не болып отыр, оны нетпеді. Иә, мен соны сұрайын деп отырдым. Мысалы үшін Қышқала сынау 46-шы жылы орны табылған екен. Алайда археология қазба жұмыстары сол 2018-ші жылы басталыпты. Яғни 90-шы жылдары бір рет болған. Одан кейін негізгі жаңағы байсалды археологиялық қазбалар 2018-ші жылы басталды. Соның бір себебі мынау. Қышқала айтып отырмын ғой, 19-шы ғасырдың жартысынан белгілі деп. Бірақ ол Қызылорда облысының, жалпы Қазақстанның мемлекеттік ескерткіштерінің тізіміне осы қашан, 3-4 жыл болды енгенде. 19-17 біздің зерттеуімізден бастап келді. Оға дейін ана үлкен не шықты? Қызылорда облысының археологиялық ескерткіштерін, жоқ, тарихи мәдени ескерткіштерін тізімі деген үлкен жинақ шықты. Жоқ, одан іште. Сонан кейін жалпы облыстың деңгейіндегі ескерткіштердің тізімі деп сол облыстық мәдениет бөлімінің басқаларының өзінің тізімінде ода да жоқ. Сол жоқ мәселесі бұның ана жаңағы конкурсқа тақырыпты беріп, ары қарай нетуімізге қиындық туғызды. Себебі жоқ нәрсені біз дәлелдей алмаймыз ғой. Мынау сіздер енді сол Қышқаланы зерттеп жүрген, археологиясымен айналысып жүрген ғалымдар ретінде өздеріңіз мысалы үшін бұның Баршынкент дегендігіне сенесіздер ма? Қашан, қай нәрседен бастап сене бастадыңыз? Жақсы, рахмет. Жақсы сұрақ. Өзі мына қаланың аңыздағы деректегі қаланың жаңа айтып отырмын, орнын табу үшін ол бір мәселе, оның жаңағы жасын анықтау деген ол басқа мәселе. Бұның өзі кешенді зерттеу нәтижесінде анықталатын дүние ғой. Сондықтан мысалға қазір енді біз бұл әлекең мынау өткен ғасырдың 50-ші жылдарында айтты. Біз 100 жылдан кейін айтып отырмыз, әңгімені қайтадан қозғап отырмыз ғой, сонда айналып келген 80-90 жылдан кейін. Бұның бір нәрсесі мысалға сол әлекең оның ненің жаңағы Сырдарияның сол жағасында деп кеткен, шиелігі жақын жер деп жазып кеткен мысалға. Одан кейін оның алдында ол жерде Каллауыр болды, басқалар болды. Бірақ сол деректердегі біздің қосарымыз мысалға сол төңіректе Баршын деген Баршындария деген дария бар. Сырдарияны еске алыңыз. Дария бар. Сосын осы соңғы жылда мен Қызылорда Шиелі ауданының жерін байқадым. Баршын деген Қаратаудың етегінде көл бар екен. Көл бар Баршын деген. Енді аңыздағы жаңа дүкен өмірді айтып кеткенде, аңыздағы жаңағы алпамыстың өмір сүрген жері, сол жаңағы жиделі байсын деген жер ғой, соның бәрі сырдың сол жағасы екендігін оған күмән жоқ. Сосын мына аңыздың өзінің көптеген варианты бар, 20-ға жуық варианты бар. Соның барлығында сол жаңағы қазақтың батыр қызы алпамыстың жары болған Баршынның сол өз заманында ол енді тарихи адам болу керек. Жайдан шай шықпайды ғой. Тарихи адам болу керек. Сосын ол жай адам емес, сол уақыттағы өз заманындағы бір енді билікке қатысты, аңыздағы ерлік жырға қатысты бір тұлға болу керек. Жайдан адамға ат қоймайды ғой. Жаңа көлдің болуы, өзеннің болуы, сосын жаңа қаланың болуы сол төңіректегі, сол көптеген қалалардың ішіндегі бір енді елеулісі, көзге тұрғанетін, ілінетін сауда жолының бойында қала болған болу керек. Мысалға, оның сауда жолының бойында болғандығын бір неше дәлелі бар. Білесіз ба, 18-де ма біздің және тапқанымыз, 19-де ма? Иә, 19-шы.
Біз 19-ші жылы сол жаңағы қышқаланың жасын анықтау үшін қазба салдық. Мәселе жасын анықтау үшін. Ол уақытта ешкім анықтаған жоқ. Соны қазғанда біз 6 метр тереңдікке дейін қазылды. Сол бір 2,5-3 метр тереңдіктің деңгейінде бір еденінге жеттік біз. Еден, үйдің едені ғой, бұзылып кеткен үйдің бір едені. Содан бірнеше монет табылды, теңге табылды. Сосын мысалға ана қазған кезде бізге жаңағы мысалы 4 метр, 5 метр қаздық па, біз әр деңгейді мына еден бойынша, мына еден бойынша тапқан заттарды есепке аламыз. Сосын оған талдама жүргіземіз, соның нәтижесін анықтаймыз. Сонда біздің бір көзіміз жеткені, ол Баршын жаңағы қазіргі Қышқала деп отырған қала, ол Алтын Ордаға дейін пайда болған қала. 10-11 ғасырда болған қала ол. Ал енді мысалы 1374-72 ма кім келген, Қашри келген. Иә, Махмұт Қашқари. Жамал Қашқари келген. Жамал сонда ол айтады. Бұл дияр дейді. Шағын қала деген сөз ол. Оның да сөзінің жаны бар. Өйткені ол оғындай болды қала. 1219 жылы оны жаңа жошы басып алды, суға бастырып алды ол қаланы. Сонан кейін арада бір жыл өткен, арада бір 50 жылдан кейін барып Жамал келіп отыр ғой. Сол уақытта шында қала. Қаланың біраз бөлігі судың астында қалып қойды, халық көшіп кетті. Шынында ол келген уақытта бұл шағын ғана қалашық болуы мүмкін. Ол айтады, мен сол жерде ғұламадан ғалым алдым, ол маған диплом жазып берді деген. Сонда мысалға ол енді бұл жөнінде қазір дүкен өзі айтар ойын. Бұл тек қана шағын қала болған рас, бірақ ол кейін Қазақ ханына Алтын Орданың кезінде бұл кәдімгі үлкен деңгейге жеткен, көп жерді алып жатқан қала болған. Оның төңірегінен біз мысалы 20-ға жуық қалашықтар таптық осы соңғы 4-5 жылдың көлемінде. Мына Қарши, егер қателеспесем, Жамал Қарши. Қазіргі Қазақстан тұрғысынан қарайтын болсақ, Шығыс Қазақстан жақта туып өскен адам, иә? Ол үйде ғой. Алмалық. Иә, қазір Қытай Қазақстанның орталығы болған. Иә. Сол жақтан жаңағы білім алу үшін жаңағы Баршынкентке барғатын болса, онда біздің айтып отырған қаламыз иә, бәлкім кішкентай қана бір қалашық болған шығар, бірақ сонымен қатар бір білім ордасы да болған екенін көрсетеді бұл мәлімет. Осы жерде мен айтып кетейін. Біріншіден жаңағы өзіңіз сұрақ қойдыңыз. Қышқаланың Баршынкенттің орны екеніне сенесіздер ма деп. Иә. Мен айтамын, біз сенеміз и сендірдік. Ғылыми уже айналымға кетті бұл Баршынкенттің орны екендігі. Ол бірнеше тұрғыдан дәлелденді. Ең алдыманан жазба деректер. Жазба деректе жаңағы алдыманан ана араб деректерінде бар маңғол жаңағы шапқыншылығына дейінгі Баршынның болғандығы. Одан кейін жаңағы кімнің Плана Карпинидің кезіндегі рубрикнің кезіндегі құлап жартылай құлап жатқан туралы и Паршин деп береді ол кісі. Онда бар. Одан кейін ана кімде бар армияның патшасы Гетумның оның жазбасында бар Баршынкент деп тұрған. Мынау қысқала қышқала несі де қалай деп айтсақ болады, лингвистикалық үйлесімділігі де негізінде ақылға қонымды былай қарайтын болсақ. Ол жағынан да бір негізінде бір жоқ, осыны мен айтып кетейін. Сонан кейін біз бұл жерде 6 жылдай қазба жасадық қой. Қазбаның берген материалдары шындығында қаланың 10-11 ғасырда қалыптасқанын білдіреді. Жазба деректер шындығында моңғолдардың бұл қаланы басып алған белгілі. Белгілі деңгейде қиратқаны белгілі. Бірақ артынан қайта гүлденген туралы жақсы мәліметтер шықты. Ең алдыманын мынау біздер қазған кесенелер. Біз 3 кесенені орнын аштық. Соның ең алғаш бастағанымыз 18 жылғы. Ахмет Яссауи кесенесінің архитектурасын қайталайды. Бірақ кішкентай формада. Шағын формада. Шағын формада. Сонан кейін оның жаңағы несі алдындағы сәндері, декоры, ішкі сәндері барлығы осы Қазақстан территориясындағы Алтын Орда дәуіріне жататын кесенелермен бірдей қайталанады. Қаптамалары, әшекей қаптамалары. Сол бір адамның қолынан или бір школаның қолынан шыққан сияқты. Дәл осындай не Алтын Орда дәуіріндегі зерттелген Жәнібек
Керей деген мавзолей бар, Қорғалжың маңында табылған. Ол да сол Алтын Орда дәуірінде жатады. Павлодар, Петропавловскінің территориясынан табылған, солтүстік Қазақстаннан Қызылоба деген Алтын Орда дәуірінің несі бар. Ол да сол қайталайды бір-бірін. Сондықтан Батыс Қазақстан табылды. Ол да бір-бірін қайталайды. Яғни мынау жошы ұлысының территориясын көрсетіп тұрған факторлар и соны кейін ортақ архитектура ерекше. Ортақ архитектура. Соны кейін орталық екендігін қышқалан көрсетіп тұрған нәрсе. Себебі біздер үшеуін қастық қой. Он шақты төбе жатыр сондай. Осы жерде бәрі куә. Төбесінде үйіліп қалғанда құлап. Төбесінде жаңағы декоративный кірпіштер түрлі түсті. Шашылып жатыр сынықтары. Егер оларды асықпай қазатын болсақ, әрқайсысы бір-бір мавзолей, бір-бір ненің тарихи тұлғаның жатқан жері. Енді жаңағыны толықтыратын болсақ, мына жаңа айтылды ғой, жаңа жазба дерегі айтылды, анау аңыз айтылды, бәрін сенімдіміз дейтін бір себебі жаңағы шыққан құрылыстар. Енді сегіз бұрышты ол әлі медресе ме, басқа мекеме ме, әлі толық шешіліп біте қойған жоқ, бірақ дегенмен де ол бірінен бір бөлік дүние емес, оның барлығы бірімен бір байланысып жатқан дүние. Мысалы жаңа сегіз бұрышты ғимарат бар, өте керемет салынған. Енді ол медресе. Бөлмелері бар ғой орасында. Иә, кәдімгідей бөлмелері бар. Медресе болсын, иә, басқандай қонақ үй болсын. Ол енді маңызды емес. Оны медресе дейсің бе, басқа дейсің бе. Бірақ маңыздылығы оның жаңағы керемет құрылыстығында. Иә, арнайы сәулет өнері. Иә, сәулет өнері ретіндегі. Одан кейін екіншіден сәулетінен бөлек оның маңызы. Яғни ана жер жаңағы Жөке аға айтып отыр ғой, мына діни орталық па, немесе жаңағы бір кесенелердің көп болуы және оның сәулетті болу себебі ол мысалы жаңағы мына жаңа Ясауи кесенесінің прототипі ретінде салынатын болса, ол жерде қандай да бір тарихи тұлға бар, немесе тарихи оқиғаға байланысты, немесе тарихи бір оның саяси әлеуметтік маңызына байланысты болды. Және оны дәлелдейтін жаңағы ол сегіз бұрыштан бөлек тағы да мысалы былтыр басталған, соңғы жылы басталған керемет бір енді әлі нақты бола қойған жоқ, бірақ бөлмелері кірпіштен қаланған, едені бар, иә, кешен ашылып жатыр. Былай айтқанда ол мүмкін сауда орталығы болуы мүмкін, немесе жаңағы үлкен бір неме дейді біздің түсінік бойынша бір жаңағы шайхана, ресторан деген сияқты үлкен бір агора, иә, немесе жаңағы сол ол тілмен айтқан кезде жаңағы бір базар орны, иә, завия ма, немесе басқандай бір ғимарат болуы мүмкін. Енді орта ғасырлық тілмен айтқан кезде енді осылардың барлығы жаңағы айтылған аңыздағы деректегі дүниелерді құптап жатыр, бекітіп жатыр оны. Яғни енді бұл жерде бір дүние, бұл археология дегенде, қала дегенде өзімен өзі ғылым болып шықпайды ол, өзінен өзі бір жаңалық болып шықпайды ол. Мысалы жаңа айтып отырған ағайлардың айтып отырған дүниесі мына Қазақстанның тарихи деректері, тарихының жаңа қалыптасып жазылған трактовкаларына сәйкестендіруіміз керек. Қателеспесем сіздің мақалаңыз ғой деймін мен оқыған, жаңағы мынау сегіз бұрышты медресе жайында. Ол жерде андай осындай сегіз бұрышты архитектураның баламалары екі үш жерде ғана бар деген ба, сондай бір нелер бар еді, мәліметтер бар еді. Сонда егер айтып өтсеңіз, енді ол сегіз қырлының несі көп кездесе бермейді. Және оны біз енді айту бар болғаннан кейін архитектуралық тұрғыдан жаңа Орта Азия жерлерінен қарастырдық, жаңа Иранда бар, жаңағы Қазақстан терезесінен тыс жерлерде. Бірақ олармен тікелей байланыстыра қою қиындырақ, өйткені олардың тарихы сәл ертерек. Ал бұл жердегі дүние, бұл оның мына несіне байланысты, функциясына байланысты, ол бір өзі жаңағы шебердің салған ерекшелігіне байланысты бола беруі мүмкін. Ол міндетті түрде сегіз бұрыш Иранда болса, ол Ираннан келді деген сөз емес, немесе жаңағы біз Иранға еліктеп салды деген дүние емес. Ол өзі жаңа сегіз бұрышты болғанмен ол өзі бірнеше рет қайталанып нетілген, өзгерткен. О баста сегіз жаңағы сегіз бұрыш бола берген, бірақ мұнараларын кейіннен бір мұнарасы мысалы бұрышына, бір мұнарасы кейін басқа жеріне, ол сыртқы әдемілігін келтіру үшін, симметрияны шығару үшін жасалған. Ол о баста мүмкін төрт бұрыш болып басталған болуы мүмкін, бірақ жаңағы кеңейе келе жаңағы адам мысалы алғашында төрт бөлмелі үй салып, кейін дәлізін немесе жаңағы гаражының қасына салады ғой, сол сияқты өзгерген болуы мүмкін. Ол да тұрған ештеңе жоқ. Әңгіме жаңағы ол оның атқарған қызметінде, сәулеттілігінде. Осы жерде қышқаланы әңгіме қылып отырмыз ғой.
мына тыңдарман ойлауы мүмкін, неге қыш қала деп. Оның өйткені, мысалға, біз қалалардың көбісі кезінде кесектен салынған, бақсадан салынған. Қыштан салынған. Ал мына қаланың ерекшелігі, қаланың жалпы көлемінде құрылыстардың көпшілігін қыштан салған. Тұтастай. Өйткені халық сол жерден, мысалға, өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан бастап, соған дейін 2 метр, 3 метр сақталған бұның көп құрылыстар. Соны мына қалқозасын әлгі ірілендіру кезінде бұлардың жаңа қыштарын бұзып алған, апарып салған, қазірде көптеген үйлердің нелердің астында соның қыштары жатыр, тастары жатыр. Соның көп болуына байланысты қышқала деп атап кеткен бұны. Қышқала әрине тарихи қала, оған ешкім дау жоқ, зерттеліп жатыр. Бірақ осы қаланы зерттеуге, оны сақтауға мына Қызылорда облысының тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау мекемесі бар, облыстық мәдениет басқармасы бар, облыстық әкімшілік бар. Солар жете көңіл бөлмей отыр. Мен өзім қызылордалықпын, сол қаланың қасында туып өстім мен жақын жерде. Сол өңірді, бірақ неге олай? Мен түсінбеймін. Мысалға Қызылорда облысын туризм дамыту керек деген бір, енді қазір барлық облыстарда бар. Енді мысалы Қызылордадан 30 шақырым жерде жатыр мына қала. Барғанша ауылға дейін 30 шақырым, 3 шақырым жай жол. Керемет құрылыс. Соны сақтауға, оны да зерттеуге Қызылорда облысы көңіл бөлмейді. Туризм алаңына айналдыруға. Мен түсінбеймін неге екенін. Былай қарап айтсақ, былай айтатын болсақ, мысалы үшін қазақ археологиясындағы, заманауи қазақ археологиясындағы сенсация болған дүниелердің бірі расында да, жаңағы теңгенің табылуы. Мен өзім өнер саласымен айналысқаным үшін 8 бұрышты медресе расында да мен оқып отырған кезінде кәдімгідей көзіме жандандырып отырып оқыдым. Бұл өте керемет нәрсе. Мысалға ана қышқала дайын тұрған туризмнің объектісі. Мысалға жаңағы 8 құрылыс қалпына келді, 3 медресені қалпына келтірсе, сосын тағы да ондай ондаған кесен ашуға болады әлі. Оған ешқандай күмән жоқ. Осыны неге істемеске? Мен қуаныш жағдай осы жерде естідім. Осы былтыр күзде, биыл осы жақында ғана біраз депутаттар барып қайтыпты. Оның ішінде Дархан Қыдырәлі мырза бар деп естідім. Мүмкін менің жетісе алмаған арманымды, мақсатымды анау билікке жақын жүрген солар айтса, мүмкін бірден шыға ма деген арманым бар. Мақсат сол. Сондықтан мен ойлаймын, туризм дамыту деген ол бір күндік жұмыс емес. Ол жылдарға, ғасырларға созылатын дүние. Мысалға мен Қызылорда облысында ойлар, менің егер қолымда билік болса, мүмкіндігім болса, мен бірінші сағанақтан ашылған құрылыстарды қалпына келтірер едім. Басталды, бірақ тоқтап қалды. Сонан кейін Қышқаланы қалпына келтірер едік. Сонан кейін мысалы Жентен шығып, Жанкенттен шығып атқан дүниені қалпына келтірер едік. Ай, жолда қандай керемет. Үлкен жол салынып қойды, халықаралық трассасы бар. Бірақ бізде көрсететін ескерткіш жоқ. Осы менің енді орындалмаған арманым іске асса деген, асырса деген, соны көргім келеді мен шынымды айтқанда, ғалым ретінде, маман ретінде. Арманыңызға жетіңіз. Рахмет. Негізінде расында да мынау әсіресе бізде анау не бар ғой, әрбір облыстың әкімдігінің жанында расында да ғалымдардан, интеллектуалдардан және өздеріңіз сияқты зерттеушілерден тұратын андай кеңесші тобы міндетті түрде керек. Олар үнемі айтып отыру керек деп ойлаймын жаңағы. Мына жерде мынандай нәрсе аштық біз, мынаны енді сіздер арғанатты жандандырыңыздар деген сияқты. Осыны сіз енді бұл да бір айтатын дүние. Айтсам ба айтпасам ба деп отыр едім. Биыл біз маусым айында сол жаңағы Қызылорда Түркістан облысында қарашық деген үлкен қала бар. Үлкен қала. Сонда барып зерттеу жүргіздік, қазба жүргіздік. Сол кезде біз ана Қарашық өзенінен өтетін көпірдің қасынан қыш күйдіретін пеш аштық. Біз сол күні семинар өткіздік. Ертесіне маған Түркістан облысының әкімдігінен звондады. Қандай керем? Облысының әкімі сіздің қазба Түркістанға барады, Сауранға барады, сосын сіздің қазбаңызға барады деді. Жарты сағаттан кейін тағы звондады. Бірінші Қарашықтан шығып атқан жаңағы қыш күйдіретін пешті көреді екен деп. Архат мырза, сізге жеке сұрақ қойғым келеді. Сіздің биыл сіз докторлық диссертацияңызды қорғайсыз, құдай қаласа. Тақырыбыңыз осы
Орта ғасыр қалалары және археология жайында ба? Алла қаласа осы қорғауға шыққалы тұрмыз. Тақырыбымыз Сырдария өзенінің төменгі ағысындағы Алтын Орда дәуірінің қалалары. Қос нүкте қышқала материалдары бойынша. Яғни негізінен мына диссертациялық жұмысым қышқалаға арналады. Енді жаңа ұстаздарымыз айтып өтті ғой. Соған бір қосымша ретінде мына сіз айтып қалдыңыз өзіңіз сұрақтың басында орналасқан жер қайда? Нақтырақ орналасқан жерін айта өтейік. Қызылорда облысы, Сырдария ауданы, Қоғалкөл ауылы, Қоғалкөл ауылынан оңтүстік батысқа қарай Томар өткел дейтін ортағасырлық өткелдің жанында орналасқан. Енді аумағы нақтылы белгіленген жоқ, бірақ шамамен айтып жүрміз 6 гектарға жоқ аумағы. Және де бұл ескерткіш, біз мына басқа да ескерткіштерді Қазақстанның Алтын Орда дәуіріндегі осы Қазақстан территориясындағы басқа да ескерткіштерді көріп жүрміз. Сонымен салыстырмалы түрде ерекше құрылысы жағынан, қай жағынан болмасын, жаңағы рухани бір орталық деуге толық негіз бар ескерткіштердің бірі. Сонымен қатар бұл ескерткішті зерттелу тарихына қысқаша тоқталсақ, зерттелу тарихы сол Түркістан археологиялық үйірмесі деген біздің патшалық Ресей кезінде сондай бір үлкен үйірме түріндегі ғылыми зерттеу тобы жұмыс деген. Сол үйірменің мүшелері Калаур, Смирнов, тағы да басқа мына Бартольд деген сияқты зерттеушілер осы қышқала төңірегінде біраз теңеулер мен баламалау мәселесіне тоқталып өткен. Одан кейінгі 1946 жылы ұйымдастырылған Хорезм археологиялық этнографиялық экспедициясы жұмыстары кезінде жетекші Толстов басқарған зерттеу жұмыстары барысында да бұл қалада археологиялық ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілмеген дегенмен есепке алған. Олар есепке алып, сол жерде барлау жұмыстарын жүргізіп, бір-екі керамика сынықтарын жинап алған. Одан кейінгі зерттеу жұмыстары мынау 90-шы жылы жаңа ағалар айтып өтті. Тәңірберген Мәмиев деп аталатын үлкен ғалымағамыз бар, өмірден өткен. Сол кісінің зерттеу жұмыстарымен байланысты. Ол кісі де азы көпті ескерткіште зерттеу жұмыстарын жүргізген. Ең соңғы мына зерттеу жұмыстары 2018 жылы басталады. Мадерилев ағамыз басқарған Тұран археологиялық экспедициясы міне 2023 жылы мына отандық грант негізінде ол зерттеу жұмыстары қорытындыланды. Шағын бір монография шықты. Авторлық осындай зерттеу жұмыстары жүргізілген. Көп-көп рахмет сіздерге. Соңғы сұрағым өте қысқа жауап күтемін сіздерден. Бізде Гүлбаршын деген қыздың аты бар да. Баршын деген сөздің мағынасын қарай алдыңыздар ма? Кімде Қашқариде, анада, мынада жоқ па екен баршын деген сөздің мағынасын? Баршын деген сөздің мағынасын этимологиялық тұрғыдан қарадық, көрдік. Мына ең бірінші жаңа Дөкеяға айтты ғой, идеяны ұсынған Марғұлан. Ол рас. Содан кейінгі сол кеңестік ғалымдар арасында бұл талқылауға түскен. Оған байланысты бірнеше мақала бар. Атап айтқанда Жермунскийдің мақаласы бар. Баршын деген сөзінің өзі мамық, мақта деген мағынаны білдіреді екен. Мынау көне түркі әдебиеттерінде осылай кездеседі екен. Сөздіктерінде, әдеби сөздіктерде. Жұмсақ. Иә, жұмсақ, мамық, мақта. Бұл енді кейіннен жаңағыдай өзгерістерге ұшырауы мүмкін. Әртүрлі тілдік сингармонизм заңдылықтары бар ғой, енді соларға байланысты. Бар оған мынау гүл дегеннің қосылу себебі баршын гүл дейді ғой. Гүл баршын немесе баршын гүл. Гүл дегеннің сөзі құрметті. Сондай лауазымды адамдарға сондай гүл деген қосымша жалғау қосылып жүреткен. Бұл мәселені талдап, талқылап, осындай ғылыми ортаға ұсынған сол белгілі фольклор танушы ғалым Жермунский болатын. Рахмет көп-көп. Қадірмен көрермен, бүгіндік тәмам. Бұл шығарылымды YouTube арнамыздан да көре аласыздар. Бағдарламамыздың келесі санында кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар.